Айбек Асқарбекұлы шапағат қоры жоғары деңгейде жұмыс істеп жатыр. Дәстүрлі емес діни бағыттың ерушілерімен қалай жеке жұмыстар атқарып жатырмыз, осы мәселені айтатын болсақ, біз оларды әрине ешкімнің біздің ата заңымыз бойынша барып діни наным сеніміне барып қол сұға алмаймыз. Олар мешітке болмаса біздің кеңсемізге келіп өздері немесе өздерінің туыстары келіп оның үстінен шағым айтып, бұның дәстүрлі емес діни бағыттың жетегінде жүргендігі туралы айтқан кезде өзімен жеке сөйлесіп бірінші қараймыз. Одан кейін оған өзінің ұстанған бағытының қайсысы екенін анықтау мақсатында бірнеше сұрақтар қоямыз. Сұрақ қою барысында оның дәстүрлі емес діни бағыттың еруші екендігі, сол бағытты ұстанушы екендігі айдан анық болған кезде оған жеке жұмыстар жүргіземіз. Қалай жаңағы дәстүрлі діни бағыттың кітаптарын түсіндіреміз, дәстүрлі діни бағыттың пайдаларын, дәстүрлі діни бағытта жүрген адамдардың қоғамға қандай пайдасы болу керек екендігін, дәстүрлі емес діни бағыттың зияндарын және де бұл қалай құрылғандығын, бұның бір саяси жоба екендігін баршасын түсіндіріп өтеміз. Одан кейін бұған келіспейтін жандар болады. Оны жаңа өзінің жақындары, туысы немесе досы арқылы олар бізді сол туысы немесе дос арқылы бір ортақ жоба жасаймыз. Қалай? Оны былай жасаймыз. Ол кісілердің жиналатын жерлеріне біз аяқ асты барып қаламыз. Болмаса кешкілік намаздан қайтқан кезде үйіне айтады ғой енді. Үйіне барамыз. Түскі уақытқа, түскі үзіліске үйіне келетін кезде сол кезде үйіне барамыз. Болмаса бір жерге қонаққа шақырады олар бізді, жаңағы бауырында шақырады, сол жерге біз аяқ астынан қонаққа барып қалған адам құсып, олармен жеке-жеке сөйлесіп жатырмыз. Оған көнбейтіндерді ұлттық қауіпсіздік комитеті және де мына құқық қорғау қызметкерлерінің өкілдері арқылы жеке-жеке шақырып сөйлесіп жатырмыз. Бір азаматты отбасымен құқық қорғау қызметкерлерінің көмегімен пойызға мініп жатқан жерінен ұсталды. Біреуі осы Астана қаласына келіп ұсталды. Сол екеуімен жеке жұмыстар әлі күнге дейін жүргізіліп жатыр осы жылы. Ал өткен жылын айтатын болсақ, өткен жылы көршілес Ресей елінің Астрахан қаласында әуежайдан біреу ұсталып келді. Әуежайдан ұсталып артқа қайтарылды. Соны өзіміз жеке онымен қайта-қайта сөйлесу арқылы, түсіндіру жұмыстарын жүргізу арқылы, құқық қорғау органдарының көмек арқылы оны қазіргі күнде дәстүрлі діни бағытқа қарай жайлап қадам басып келе жатыр. Қазіргі күнде жағдай тұрақты, кетпейтінін мойындады, кетпеймін деп айтты.